Сәлем, достар! Кукабика каналына қош келдіңіздер! Бүгін біз, Аслан, Бегім үшеуміз достарымызбен бірге Президентский паркке пикникке шықтық. Мына қарасаңыздар, Қызылорда халқының барлығы осы жақта жүр. Адам деген көп, көбісі осы жаққа келіп, ужиндарын ішетін сияқты ғой. Бала шағаларымен келген барлықтары. А того үйлеріндегі шай ішетін столымен бірге келген ғой. Біз де сол бүгін келдік. Бізде ауа райы күшті болып тұр, дала деген қоңыр салқын.